Алматы қаласын көріктендіру ережесіне сәйкес ешқандай жаңағыда жұмыстар жасалмайды. Бұл жаңа алдыларында қоқыстар жиналмайды. Міне көріп отырсыздар, майлар төгілген осы үйінде қалады. Бұл енді Төле би көшесі қаламыздағы негізгі көшелердің біреуі болып саналады. Төле би көшесі қоқыс полигонын айналып, алабажақ жарнама жабыстырылған заңсыз құрылыстан көрінбей барады деп биліктің шырылдайтындайы бар. Өйткені мұнда екі бірде ірі көлік базар орналасқан, ал оның маңына жапсарласа салынған техникалық жөндеу орталықтарында есеп жоқ. Есі бар ма қазір? Данымен есі жоқ. Сіз кім болып істейсіз? Сварщик болып. Сварщик болып істейсіз ба? Енді мына жерде құжаттары, жаңағы мусор шығаратын организациямен договор, бір құжаттарыңыз бар ма? Келесіз ба, көп бермейді ғой, дұрыс па? Енді кез келген уақытта тексеріс болуы мүмкін ғой. Мүмкін. Енді құжат қайда? Старшиымыз бар. Старшы қайда? Старшиымыз қазір келеді. Бұл барлық орталыққа тән ортақ жауап. Есім білмеймін, жалғалғанбыз деп жауаптан сытылғылар келеді. Алайда прокуратура бұл нысандардың бәрі еш тіркеусіз салынған заңсыз құрылыс дейді. Яғни шаһар көркіне нұқсан келтіретін қауіпсіздік ережелері сақталмаған ғимараттар салықты да қазынаға емес базар қожайындарының қалталарына төлеп отырған. Қазіргі уақытта тек әуезов ауданында рұқсаты салынған 56 ғимарат жермен жексен болды. Кезекте тағы 10 нысан бар. То Омегаға берілген жер мақсаты АЗС, бірақ оның орнында тексеру кезінде техникалық жөндеу орталықтары, вулканизация және магазин анықталған. Заңсыз басып алғандар да фактілері анықталды. Жерді техникалық жөндеу орталықтарымен қатар рұқсатсыз аялдама соғып алған кәсіпкерлер де басып алған. Мына аялдама заңсыз қойып алды. Мемлекеттік актісі бар дейді, бірақ әлі белгісіз. Қазір жаңа жер инспекциялар тексеріп жатыр. Жерді Храпуновтың кезінде қарпып қалғандар 3-4 жыл еркін тірлік етті. Одан берде орта және шағын бизнес өкілдерін тексеруге мораторий жарияланып, үкіметіміздің өзі жарлыққады заңсыз кәсіп еткендерді. Заңсыз нысандарды анықтауға енді ғана жол ашылып, операция басталды. Әзірге қанша рұқсатсыз салынған құрылыс барын құзырлы органдардың өзі білмейді. Бір белгілісі көп, өте көп. Шынар Сағындықова, Олжас Белгібаев, Алматы телеарнасы.